Бұдан бұлай Қазақстанда мемлекеттік қызметке біздің жоғарғы оқу орындарын үздік бітірген студенттеріміз ешқандай кедергісіз, конкурссыз орналаса алады. Былай қарасаңыз өте бір жақсы бастама сияқты. Бірақ бұған мемлекеттік мекемелер дайын ба? Үздіктердің өзін мемлекеттік қызмет істер агенттігі қалай іріктейді? Бүгін ашық алаңда осы мемлекеттік қызметке орналасудың механизмінің бүге-шүгесін талқыласақ, ассалаумағалейкум. Балам жақсы оқыса екен, жақсы оқу орнына түссе екен, одан кейін жақсы бір мемлекеттік қызметке орналасса екен дейтін ата-аналарға ерекше хабар болайын деп тұр. Өйткені біз бүгін барынша осы мемлекеттік қызметке орналасудың тәртіп талабын түсіндіріп береміз өздеріңізге. Студиямызға келген спикерлермен таныстырып өтсем, парламент сенатының депутаты Бекболат Орынбеков. Қазақстан Республикасы президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясының ректоры Ерлан Әбіл. Астана қаласы әкімдігі технологиялық колледжінің директоры Ләззат Разбекова. Мемлекеттік қызмет істер агенттігі төрағасының орынбасары Азамат Жоламанов. Және де ақпарат және қоғамдық даму министрлігі ақпарат комитеті төрағасының орынбасары Нұрлыбек Жеңісбекұлы. Президент өткен жылы қаңтар айында мемлекеттік қызметке орналасудың жолдарын оңтайландырып тапсырды, және осы мемлекеттік қызметтен кетудің де кедергілерін жою тапсырған еді. Мінекей бір жыл өтпей, өздеріңіз білесіздер, мемлекеттік қызмет туралы заңға өзгертулер енгізілді, желтоқсан айында қабылданды. Жаңарған заңды шығарыңыздаршы. Жаңарған заңдағы негізгі талаптар осы қандай деген сияқты. Барлығын жақсылап, дұрыстап түсіндіріп өтейін. Жоғарғы оқу орнының үздік түлектері ауылдық және аудандық деңгейлерде конкурссыз қызметке тағайындалады. Бұның әр тармағы негізінен әр тармағы бір хабарға арқау болады, бірақ бүгін барынша жеткізуге тырысайық. Біріншіден, мемлекеттік грантпен оқу орындарын аяқтаған үздік түлектер аудан мен ауылда төменгі лауазымдарға конкурстық іріктеусіз тікелей тағайындалады. Б корпусының жоғары лауазымдарына уәкілетті органның келісімімен конкурстық іріктеусіз тікелей тағайындау мүмкіндігі беріледі. Қазақстан Республикасы президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясының жоғары үлгерімін көрсеткен түлектер оқуды бітіргеннен кейін бір жыл ішінде елорданы қоспағанда, яғни Астананы қоспаған кезде жергілікті органдарға жекелеген лауазымдарға конкурстық іріктеусіз тағайындалады. 290 бойы тиімсіз деп бағаланған қызметшілердің лауазымы төмендетіледі, ал төменгі бос лауазым болмаған кезде қызметтен шеттетіледі. Мінекей, мемлекеттік қызметке тұрудың ең бірінші кедергілерін талқылап алсақ, Азамат мырза, қандай кедергілер бар? Кедергілер көп па? Рұқсат болса, бұл сұрағыңызға мен жауап берейін. Айтарлықтай мемлекеттік қызметке кіруде кедергілер жоқ, тек адамның біліктілігіне байланысты болатын және конкурстық комиссияның шешіміне. Алайда бұл конкурс өтем дегенше біраз уақыт алатын. Сонымен қатар ауылдық, аудандық деңгейде де кейбір өңірлерде кадр тапшылығы болатын. Осы фактілерді болдырмау үшін келешекте біз президенттің тапсырмасы аясында бірқатар өзгерістерді енгіздік, сіз атап өткендей. Яғни жастарды мемлекеттік қызметке ынталандыруға, мемлекетіміздің дамуына атсалысуға шақырып жатырмыз, осындай өзгерістерді енгізіп. Екіншіден, мемлекеттік органдардың басшыларының жауапкершілігін күшейту мақсатында оларға тікелей тағайындау мүмкіндігін беріп жатырмыз, осы құзыретті беріп жатырмыз. Одан кейін мемлекеттік қызметшілердің жаңа білімге деген біліктілігін арттыруға деген ынтасын ынталандыруға, осы академияда оқып, жаңа білім алып, өңірге барып, қызмет етуге осындай бір норманы енгізіп жатырмыз. Одан кейін басты жаңалықтардың бірі, бұрын болған жүйеде мемлекеттік қызметші тек 2 жыл тиімсіз деген баға алса, 2 жыл қатарынан, сол кезде ғана мемлекеттік қызметтен
шеттетілетін. Бұл яғни мемлекеттік орган тиімсіз мемлекеттік қызметшіні 2 жыл қатарынан оның айлығын төлеп, оны жұмыста... Өз жұмыс істемей жүрсе, оны 2 жыл асыраудың қажеті жоқ. Былайша айтқанда 2 жыл асырайтын. Түсінікті, не себепті қабылданғанын айтып жатсыз. Енді мына жерде Нұрлыбек мырза, сіз жастайыңызда мемлекеттік қызметте жүрсіз, тәжірибеңіз де бар. Осы мемлекеттік қызметке оқуды бітірді балалар, азаматтар. Сосын барғысы келді. Олардың негізгі ең бірінші проблемасы тарс еткізіп кезігетін не? Қандай проблемалар? Енді мемлекеттік қызметке қызығушылықтың кез келген жастың енді ол отбасыдан басталады ғой. Бізде әдетте дәстүрлі отбасыда балам әкім болса екен дейді, еліне жақын болса екен деп осылай тәрбие береді. Санасына кішкентайынан осы нәрсені сіңіріп өскеннен кейін мемлекеттік қызметке барғысы келеді. Ал енді қазір мемлекеттік қызметке келу аса бір қатты қиын емес, бірақ жаңағыдай Азамат мырза айтқандай белгілі бір процестерден өту ұзақ уақыт алатын. Енді қазір бірінші кезекте мен айтар едім, жалпы қазір өкінішке орай мемлекеттік қызметке келетін адамдардың көбісі бізде мынау компетенциялық құзыреттілігіне көп мағына ден қоямыз дағыны, жұмысқа қабылдайтын кезде оның резюмесіне қараймыз, оның бұрын жұмыс істеген, істемеген, оның біліміне қараймыз. Бірақ өкінішке орай көп жағдайда біз жаңағы психоэмоционалдық жағдайына, оның ішкі тұрақтылығына, ішкі жаңағы арман, мақсат, мүдделеріне онша көп көңіл бөле бермейміз. Көп адамда, мысалға, өзімде көп осы нәрсеге куә болдым, мемлекеттік қызметке келеді, одан кейін мемлекеттік қызметке келгеннен кейін оның құзыреттілігі басқа барлығы жетіп тұрса да, өкінішке орай оның ішкі тұрақтылығы дайын болмайды, ішкі тірегі дайын болмайды ол нәрсеге. Өйткені мемлекеттік қызмет қасаң бір қағидалармен бекітілген, жан-жағынан қоршалған, қалыпқа әбден жүйеленген бұл жұмыс. Бұл жерде көп адам, еркіндіктен әсіресе келген адам, көп нәрсе осы қысымға шыдай алмайды. Иә, әдетте сол қысымға шыдай алмағаннан кейін мемлекеттік қызметке, жалпы мемлекеттік қызметшіге деген көзқарас өзгереді. Сондықтан біз мүмкіндігінше жаңадан келген мемлекеттік қызметшіге жалпы менторство, қасында жаңағы наставник деп айтып жатамыз, сондай нәрселерді біз көбіне жетекшілік ететін, соған үйрететін, қасында жүріп өзіне сол тәрбие беретін адамдарға біз онша көп көңіл бөлмей келдік осы уақытқа. Өйткені мемлекеттік қызметке жаңадан кіреді, кіргеннен кейін біз оның алдына үйіп төгіп құжаттарын береміз дағыны өзімен өзін жалғыз қалдырамыз. Ол солай тәжірибемен 6 ай, 5 айдың ішінде қолап әріптестермен, яғни табиғи түрде үйренуге тура келеді. Ал бұл кей жағдайда жаңағы адамның ішкі... Жасанды механизм, процесс жоқ қой. Әлбетте, бұл адамның ішкі жаңағы жүйкесін жұқартатын дүние, ол жұмысқа өзі үлгере алмай жатқан болса, әсіресе отбасында проблема болып жатса, бұның барлығы жұмыстың соңғы нәтижесіне қатты әсер етеді. Енді қазір президенттің айтқаннан кейін, осындай бір үлкен өзгерістер болғаннан кейін, мынау конкурстың өзінде бұрын қиыншылықтар болатын. Мысалға, арнайы конкурс тапсырасын, одан кейін келісім жаңағы собеседование болады, сөйлесу кезеңі өтеді. Сөйлесу кезеңінде белгілі бір бекітілген сұрақтар болады. Меніңше сол сұрақтардың қазір форматын өзгерту керек сияқты. Мемлекеттік қызметке келетін кезде сол бекітілген, жүйеленген, тек қана сол функционалдық міндетке байланған сұрақтардан тыс, жалпы мына өмірлік, психоэмоционалдық, тәжірибелік сұрақтарды көбірек қойған дұрыс сияқты. Өйткені жаңадан келген адам, ол заңды жаттауына жаттап алаттағыны, оның пайдалану әдісін, оның тәпсірін тек қана жұмыс істеу, практика жүзінде ғана ол меңгере бастайды. Ал қалған уақытта ол заңды жаттап сол тармақ-тармағымен бөліп айтып бергеннен ол керемет бір құзыретті, не болмаса кәсіби маман деп оған баға беру кішкене меніңше орынсыздау сияқты. Сондықтан осы форматтарында қазір жеңілдету мәселесін меніңше мемлекеттік қызмет істері агентствосы осы мәселені қарастырып жатқан болар деп ойлаймын мен. Енді міне өзгеріс енгізілді ғой. Не себепте өзгертілгенін айттық бағанадан бері. Мынау кереметтей өзгеріс деп айта алар ма едіңіздер? Мысалы, президент айтқан тапсырма орындалды деп ойлайсыздар ма? Бекболат мырза. Енді сіздің де тәжірибеңіз жеткілікті толық орындалды деп айтуға шектеу бар. Себебі бұл заңға біз ойлаймыз, бұл енді пилоттық жобада біраз жерде жұмыс атқарып келе жатыр. Сол себебін бұның толықтырудар, өзгерістер енгізу мүмкіндіктеріміз бар. Бірақ қанша болғанмен міндетті түрде бұл айтуға болады, мемлекет қызметке орналасу жұмысқа қол жетімді болу деп нағыз бар, негіз. Себебі
біраз азаматтардың осы жаңа айтып отқан ауылдық деңгейде әсіресе кішкентай қыздарымыз, балаларымыз, жас жігіттер осы мемлекет қызметке жұмысқа орналасып, отбасын құрып, жаңа айтып отыр ғой, әкім болғысы. Мәселе онда емес. Мәселе сол ауылда қалып, сол бүгінгі таңда ауылдың деңгейінде атқарылған жұмыстардың ұйытқысы болып, нәтижесі береді біз сенеміз. Екіншіден, жаңа айтып отқан, сіз де бағана дұрыс айтып қалдыңыз, мынау кейбір грантпен баратын, грантсыз қалай азаматымыз алуға келеді. Оны бөлек қараймыз. Ал енді мына өзіміздің екінші мәселе келетін болсақ, мемлекет қызметшінің негізгі бүгінгі таңда жұмысы да, оның мәртебесі де жылдан жылы жоғарылату қажетті біз есептейміз. Себебі бүгінгі таңда атқарылған жұмыстардың ұйытқы сол азаматтар. Кішкентай аудандық деңгейінде бөлім басшысы осы жаңағы заңға өзгеріс енгізді. Жаңағы кейбір бөлімдерде, мысалы, құрылыс бөлімі бар. 3 мемлекет қызметші, 2 адам келісімшартпен алады, сол бүкіл ауданның деңгейінде осы салаға жауап береді. Сол азаматтар әрине әртүрлі бірдей болмайды, бірақ сол азаматтар дұрыс жұмыс атқаратын болса, ол жаңа айтып отқан біздің ауылдық деңгей, екінші ауылдық деңгейдің. Сол азаматтар ертең келіп, облыстық деңгейде жұмыс атқаратын болса, одан кейін орталық деңгейде осы министрлікте жұмыс атқаратын болса, негізгі мемлекет қызмет нәтижесі тиімсіз солды көреді біз білеміз. Жалпы осындай. Рахмет. Мемлекеттік грантпен деген бұл жерде тырнақшаның ішіне алуға болатын сияқты сөйлемді. Мемлекеттік грантпен деген осы екі сөз, бұның өзін бір тақырыппен талқылауға болады. Бірақ та төменгі лауазымдарға дегенге тоқталайықшы. Төменгі лауазымдар дегеніміз аудан, ауылдарда, облыстарда қандай төменгі лауазымдар бар? Бұл төменгі лауазым дегеніміз қандай лауазым? Жетекші маман, содан басталады ғой. Орта деңгейлі басшылық, яғни басқарма, орталық мемлекеттік органдарда басқарма басшысына дейінгі лауазымдар. Бұл эксперт, бас сарапшы, сосын бас маман деген сияқты. Ал жергілікті атқарушы органдарда бұл бөлім басшылығына дейінгі лауазым иелері. Яғни бұл жерде эксперт бар, сарапшы бар, бас сарапшы бар, бас инспектор бар, инспектор деген лауазымдар бар. Ал ауылдық елді мекендерде бұл жерде жаңағы құзыреттілігінде шешім қабылдау функциясы бар лауазымға дейінгі. Бұл жаңа кәдімгі мамандар ғой, қарапайым. Елі аралап жұмысты, қара жұмысты жасайтын, хатты жабатын, хатты жасайтын, оның резолюциясын құрайтын мамандардың барлығы сол төменгі лауазымға мамандар деп аталады. Төменгі лауазымдарға солар кіреді. Ләззат ханым, сіз не ойлайсыз? Пікіріңізді үндемей тұрсыз ғой. Бұл енді көптен күткен реформа, көптен күткен өзгерістер. Жалпы мемлекеттік қызмет саласында реформа қажет деп тегін айтылмайды ғой. Сондықтан да осы бастамаға өз басымыз тілекшіміз, тек сәттілік тілейміз. Себебі жасыратын жоқ, кейінгі 10 жылдың ішінде мемлекеттік қызмет істері агенттігінің жұмысы бір тек қана кадрдың төңірегінде, тек қана бір конкурстың төңірегінен аса алмай қалған сияқты. Сондай стереотип қалыптасып кетті. Ал енді шындап алатын болсақ, мемлекеттік қызмет істері агенттігі дегеніміз бұл бүкіл мемлекеттік қызметкерлердің арасында көш бастап келе жатқан үлгі болатын ең бір уәкілетті орган. Сондықтан да әрине бұл салаға өзгерістер, тың өзгерістер қажет. Сондықтан да осы жердегі бұл өзгерістерді біз өте дұрыс деп есептеймін. Жалпы енді тағы да мәселе бар, үнемі айтылатын. Президент тарапынан тапсырма түседі, заңдар қабылданады, бірақ ол төменгі жаққа дейін, халыққа дейін қарапайым. Ол қалай жетеді? Ең негізгі проблема сода ғой. Жоқ, бұрыс орындалама, басқаша болып кете ме? Осы жерде де осы өзгерістердің сапалы түрде орындалуын қамтамасыз ету қажет деп ойлаймын. Сондықтан да енді жалпы бұл енді жаңада айтып кеттім, мемлекеттік қызмет істері агенттігінде мен өзім 18 жыл сол салада шыңдалып, сол ортадан шыққан адам. Сондықтан да әрине бұл өзгерістерге әрине орынды және де өте қажет деп есептеймін. Мына кезде толықтырып кетейін, жалпы бұл өзгерістердің де мультипликативті тиімділігі жері бар. Мысалы, ауыл аудан үшін. Сол елді мекеннен оқуға түскен жас мамандар өздері сол қайтып ауылға, өз ауылына барып көкейтуге толық мүмкіндік туғызады. Екіншісі, дипломмен ауылға деген бағдарлама бар. Онымен бізде мұғалімдеріміз бар, дәрігерлеріміз бар. Сол қатарында, сол санаптарға мемлекет қызметшілерді қосылайын деп отыр. Сонда жас маман, жас маман өзі
білім ордасын бітіргеннен кейін өз ауылына барып, жаңа дипломдық ауылға деген бағдарламамен барып, осы іріктеусіз өз кандидатурасын ұсынып, бәйгеге түсуге мүмкіндік туғызады. Енді бұл бәйгеге түсу деген сөздің өзі кішкене қайшы ғой бір-біріне. Бұл енді міндетті түрде жұмысқа орналастыру деген емес қой. Бұл бәсекеге түсу деген сөз. Ол жоғары оқу орнын бітірді, жақсы бағамен дипломын алды, ауылдық мекенге келіп, мен осы сарапшыдан жұмысқа тұрайын, осы заң бойынша конкурссыз іріктеусіз қабылдауға мен толық құқығым бар дейді. Бірақ сол аудан мекенде жұмыс істеп жүрген, немесе конкурсқа қатысып жүрген, немесе тағылымдамадан өтіп жүрген басқа да мамандар болуы мүмкін. Оны шешім қабылдайтын сол әкім, немесе бөлім басшысы, немесе тағы да құзыретті тұлғалар, олар шешеді, қай маман сол жерге керек. Бәсеке пайда болады. Бәсеке пайда болғаннан кейін міндетті түрде сапа пайда болады. Менің ойымша бұл қазір үзілістен кейін толықтырасыз. Осы мемлекеттік грантпен деген кезде ал ақылы түрде оқып үздік бітірген студенттердің жағдайы не болады? Олар мемлекеттік қызметке бармау керек пе деген таласты мәселе бар. Үзілістен кейін талқыласақ. Еліміздің басты саяси бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Біз тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен. Қосатын ойларыңыз болса, қоятын сұрақтарыңыз болса, мына төменде көрсетілген телефон нөміріне қоңырау шалыңыздар және WhatsApp желімізге хабарлама жібере аласыздар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз осы мемлекеттік қызметке орналасу мәселесі болып жатыр. Және де ең басты жаңалық бұл жерде мемлекеттік грантпен оқу орындарын тәмамдаған біздің жастарымыз, студенттеріміз, түлектеріміз мемлекеттік қызметке ешқандай төменгі лауазымдарға, ауыл, аудандық деңгейдегі төменгі лауазымдарға ешқандай конкурссыз-ақ іріктеусіз тікелей тағайындалады деген мәселе. Енді осы жерде мысалға мен оқу орнын бітірдім, үздік бітірдім, мемлекеттік грантта жүрдім, университеттің жаңағы бір керемет азаматымын, сөйтіп сіздердің агенттікке бару керекпін ба жұмысқа орналасу үшін, мемлекеттік қызметке, жоқ ауданның әкімдігіне бару керекпін ба, әлде бір сайт бар ма арнайы, осы жағын түсіндіріп беріңізші. Бұл жерде екі жолы бар. Біріншісі, қазір біз айтып жатырмыз, мемлекеттік қызметте кадрларды проактивті түрде іздеу керек деп айтып жатырмыз. Яғни өзіне керек маманды мемлекеттік орган қандай құзыретті, білікті маманды өзі айқындау керек. Сол тұрғыда мысалы ауылдың әкімі болсын, немесе аудандық бір бөлімнің басшысы, мысалы ветеринария бөлімнің басшысы дейік. Өзі айқындайды, маған осы ветеринария саласында үздік бітірген бір жақсы маман керек. Ертең өзінің ішінде өсіретін, өзінің тәжірибемді бөлісіп, соған беретін бір маман іздейді. Сөйтіп өзі мына жоғары оқу орындарын аралап, өзі іздейді, иә? Қарапайым тілмен түсіндіріңізші. Бірінші өзі іздеп, өзі солармен сөйлесіп, арасынан бір азаматты немесе азаматшаны таңдап алады. Проактивті жол осы. Иә, проактивті жол. Екінші жолы университетті бітірген түлек біздің агенттіктің сайтында бүкіл вакансиялар жарияланады. Соның арасынан өзіне қызықты, керекті вакансиясын тауып алып, сол жаққа шағымданып, осы өзін көрсетіп, хабарласып, кешірім сұраймын, хабарласып, сөйлесіп, мүмкін соған, яғни сол мемлекеттік органға керек маман осы деп осындай бір екеуі ортақ шешімге келсе, осы мемлекеттік органда жұмысқа тұра алады. Бұл екінші жол. Басқа жол? Басқа жол конкурсқа қатысу. Яғни конкурс бұл альтернативаны біз алған жоқпыз. Яғни мемлекеттік орган өзінің шешімі бойынша бұл лауазымға конкурс жариялауы мүмкін. Сол кезде барлық үміткерлер сол жақта жарысып, енді ең үздігі жеңімпаз деп аталып, сол мемлекеттік лауазымға тағайындалады. Бізде жасыратын жоқ, мемлекеттік қызметті былай тұрып, мектептің өзіне күзетші болып тұру үшін пара беретін жағдайлар кездеседі. Ал сіздер айтып отырсыз, мысалға мемлекеттік қызметке проактивті жолы, жаңағы бір керемет әкім өзіне бір маман керек болып жатса, немесе басқа да бір қызметкер керек болып жатса, өзі бізге хабарласады деген секілді, сондай жолдар ғой. Оған өздеріңіз осы жобаның жаңағы жолы, сіз айтып отқан проактивті жолы болсын, басқа жолы болсын, коррупциялық тәуекелдерден қаншалықты қорғалған, қаншалықты сақталған? Қараңыз, біріншіден әр мемлекеттік лауазымға өзінің біліктілік талаптары бар. Яғни үміткер сол талаптарға сәйкес болу керек. Екіншіден, осындай тағайындаулар біздің агенттіктің келісімімен өтеді. Яғни бізді оны бақылап қарап тұрамыз.
осындай бір бұрыс фактілер болмайтындай. Енді үшіншіден әр мемлекет... Сіздердің бақылап тұрғандарыңызды барайын деп жатқан азамат қайдан біледі? Бұның тұнықтығы қайда деген сұрақ қой. Ашықтығы. Агенттіктің міндетті түрде келісім беріледі осындай тағайындауға. Үшіншіден ол мемлекеттік органның басшысының тікелей жауапкершілігі. Ертең осындай пара алды, бір жемқорлық фактілері болды десе, заң алдында ол өзі жауап береді. Бұл нормалар тиісті заңнамалық актілерде бәрінде қарастырылған. Бай ғой, қарапайым тілмен түсіндіргенде, мысалға ауыл әкімі өзіне қажет мамандалатын кезде, соны сол лауазым кез келген мемлекеттік органдардағы бос лауазым орындарының барлығы агенттіктің сайтында көрсетілген. Және сол жерге тағайындалатын кезде міндетті түрде дәл сондай осы жаңа нормаларды пайдалану арқылы жұмысқа алынып жатқан азаматтардың жұмысқа қабылдану үшін бірінші агенттікке хат жазады ол кісілер. Осындай азаматты осындай нормаға сәйкес мен лауазымға алайын деп жатыр едім, сіздердің келісімдеріңіз қажет деп. Сол кезде бұл кісілер араласып, жаңағыдай оның резюмесімен, жеке жаңағы құжаттарымен танысып, сол жерде мәселені талқыланады. Жақсы. Нұрлыбек мырза, біз былай істейік, әріптестер мемлекеттік қызмет істері агенттігіне кіріңіздерші, сайтына кіріңіздер, содан кейін шығарып, бізге көрерменге түсінікті болсын. Біздің негізгі мақсатымыз түсіндіру ғой. Жоқ, есталық емес, мемлекеттік қызмет істері агенттігі деген сайттың өзіне кіріңіздер. Бар ма екен интернетте? Қалай тереміз, Азамат мырза? Кіріңіздер, содан кейін біз осыны дұрыстап түсіндіріп берсек көрерменге. Біз енді мынау әдетте халық не деп ойлайды? Шенеунік көп деп ойлайды бізде. 84 мыңға жоқ мемлекетімізде шенеунік бар, солай ғой, Енді қараңыздаршы, бірақ ең қызығы бізде нағыз кадр аштығы қалаларда емес, ауылдарда болып жатыр екен. Осы мен қаттан қалдырдым осы жаңалықты естіген кезде. Мәселен жоғары қарасаңыз, әкімшілік лауазымдарға бос орындар. Басынан бастап түсіндіріп берсек, әкімшілік лауазымдарға бос орындар. Мінекей, қымбатты көрермен, мемлекеттік қызмет істері агенттігі деп жаңағы серверден тересіз. Кіресіз, оң жақ бұрышында мінекей. Оң жақ бұрышында бүкіл вакансиялар орналасқан. Сол жағында сіз аймақты, санатты, маманды қайға таңбаға басқанда көріп тұр ғой. Өзіңіз барлық критерийлерін қойып, сізге керекті, қызықты вакансияны табуға мүмкіндігіңіз бар. Немесе осы жақтан конкурстардың тізімін қарап, өзіне қызықтысын таңдап алуға, қажеттісін таңдап алуға. Қажеттісін таңдап алуға мүмкіндік беріліп жатыр. Өте оңай екен. Кіре салған кезде оң жағында үлкен әріптермен көрініп тұр. Мемлекеттік қызмет істері агенттігі дейсіздер, әкімшілік лауазымдарға бос орындар, сосын бос жұмыс орындары, конкурс түрі, аймақ таңдайсыздар, санат таңдайсыздар, мамандықтарыңыз таңдайсыздар. Жазылып тұр ғой, ДО4 санаты. Бұл облыстық деңгейдегі төменгі лауазымдар ДО4. Жарияланған бос орындар саны жалпы 94 мың. Қарасаңыз, Маңғыстау облысының әкімдігі жариялап тұр. Жарияланған бос орындардың саны 94 мың. Бізде 84 мың шенеунік бар. Осы уақытқа дейінгі. Енді қараңыз, мемлекеттік қызмет деген бұл тірі организм ғой. Күнделікті қызметке келіп жатады біреулер зейнетке шығып жатады, біреулер басқа қызметке ауысып жатады. Бұл тірі организм болғаннан кейін сол 84 мың адам бір күнде жұмыстан шығып кетеді деген емес. Ол жерде өмір болғаннан кейін біреу келеді, біреу кетеді. Сол жалпының саны ғой. Ал сондықтан мемлекеттік қызмет ол бірінші кезекте біз оны жаңағы адам көп болмаса ол жерде тым жаңағы функциялар көп деп қабылдамауымыз керек. Жаңа өзіңіз айтқанда жергілікті атқарушы органдар әсіресе мына ауылды аймақтарда мемлекеттік қызметтің имиджін, оның беделін өсіретін негізгі сол жергілікті атқарушы органдар. Солардың жұмысы егер жүйелі халықпен бір деммен де тыныс алып жатса, тамырын басып солардың айтқанын оқып жатқан болса, онда мемлекеттік орталық органдарға бұл мәселе көтерілмейді. Егер жергілікті атқарушы органдар халықпен тіл табысып жатса, онда мәселе сол жерде шешіледі. Сондықтан негізгі имидж сол жақта қалыптасады. Сондықтан қазір сол жақта адам жетіспеушілігі, сол жақтағы кадр жетіспеушілігі бұл шынында да сезіледі. Өйткені көп адам жаңағыдай барлығы орталыққа келіп жұмыс істегісі келеді. Агломерациялық орталықтарға, аудан орталықтарына, облыс орталықтарына істегісі келеді, ал аудан, қала, ауыл әкімдіктері өкінішке орай назардан тыс қалып жатады. Бұл жерде
Кадр тапшылығы мәселесін шешу үшін менің ойымша тағы да бір үлкен мәселе, енді алдағы уақытта жүзеге асыратын мәселе бұл мемлекеттік қызметкерлердің әлеуметтік жағдайын көтеру. Міне сіздер мына ротацияға ұшыраған мемлекеттік қызметкерлердің пәтер ақысын мемлекет төлеп береді деген сондай өзгерістер болып жатыр. Міне сол сияқты әлеуметтік тұрғыдан мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы, оларды пәтермен қамтамасыз ету деген сияқты мәселелерді шешу керек деп ойлаймын. Ол себебі бүгін қатардағы қарапайым мемлекеттік қызметкерді жазалайтын орган жетіп артылады. Барлығы прокуратурада, Финполда, антикорыңыз барлығы бәрі лупамен қарап қадағалап отырады. Қырып жойып жатады, сондықтан да. Жоқ, шынымен де Ләззат. Ал енді сол мемлекеттік қызметкерлердің құқығын қорғайтын, оның сөзін сөйлейтін, оның мүддесін қорғайтын, оның дәрежесін көтеретіндей, жалпы заңдық тұрғыда әрине осы шаралар тағы да осыған көңіл бөлсеке деген сондай тілек. Сондықтан да сонда бізде мемлекеттік қызметке деген қызығушылық артады деп ойлаймын. Оның үстінен андай бір мәселе бар да, бізде жалпы соңғы кезде қоғамда қалыптасқан бір стереотип бар да, мына қарапайым халық мемлекеттік қызметшілерге бір дұрыс емес негативті көзқараста. Яғни мемлекеттік қызметшінің айлық жалақысы талқыланса, ол мәселе міндетті түрде хайпқа айналады, ол мәселе міндетті түрде негативке айналады. Егер мемлекеттік қызметші қандай да бір адами жеке сол адам ретінде қандай да бір әрекеттер жасап жатса, ол тағы да талқыланады, этикаға сәйкес келмейді деп. Сондықтан мына қоғамдағы көзқарас реттелу керек. Өйткені қазір мемлекеттік қызметкерлерге жаңағыдай пәтер ақысын төлеп беріп жатса, оларға баспана беріп жатса, ол қоғамда опять тағы да керісінше кері қабылдануы мүмкін да. Сондықтан мысалға мен білем, кейбір әкімдіктерде мемлекеттік қызметкерлердің тізімі бар ғой, жалпы мынау баспана алуға қатысты тізімі соңғы 4-5 жылда мүлдем қозғалған жоқ. Тек қана әлеуметтік аз қамтылған отбасылардың көбінесе мән соған беріліп жатыр да, көп назардың барлығы солардың жаңағы міндетті түрде ертерек несі жаңағы кезегі қозғалу үшін мемлекеттік қызметкерлердің сендер енді осы жерде істеп жүрсіңдер ғой, қоя тұрыңдар деген сияқты, олардың мысалға соңғы жылдары мемлекеттік қызметкерлердің баспана алудағы тізімдері мүлдем қозғалмаған. Олар өте бір сондай төменгі процентажбен баспаналы болып жатқандар бар. Ал енді қараңыз, дәл сол қоғамның өкілі секілді, оларда көп балалы отбасы, олардың да денсаулығы бар, ата-анасы бар, сол күнделікті қаржылық міндеттемелері бар, банктың алдында ипотекасы, дәл сол сияқты олардың да күнделікті тұрмысы бар. Бірақ аспаннан салбырап түскен жоқ, өзіміз сияқты қарапайым азаматтар дегіміз ақ келеді, бірақ та сол мемлекеттік қызметте жүріп, алатын айлығы 200 мың, 150 мың теңгенің төңірегінде ханның сарайындай зәулім үйде тұратын, астында қымбат-қымбат көлік мініп жүрген азаматтарды да көріп біліп жүрміз. Олар жоққа шығара алмаймыз. Оның үстіне 30 жыл бойы біз осы коррупциямен күресе алмай келдік қой. Күресе алмай және күресеміз деп келе жатырмыз. Қаншама мың жүздеген мемлекеттік қызметкерлер миллиондаған доллар алып жатқан жерінен ұсталып жатқан. Сондықтан осындай негатив көзқарас қалыптасты. Және оны біз жою жолын қалай орнатамыз, қалай ұйымдастырамыз, қалай шешеміз дегенге келетін болсақ, бұның өзі бір пәлсапа, үлкен терең проблема. Бұнымен күресіп және жеңген мемлекеттер де бар. Мәселен Сингапурды алайық, Оңтүстік Кореяны алайық. Оңтүстік Кореяның өзінде мысалы қаншама президент түгелмен бір екі-ақ президент сотталмаған шығар, қалғанын бәрі мысалы сотталып кетті осы коррупциямен. Қалай шешеміз? Расымен де, бізде кадр тапшылығы деп айттық. Жаңа 84 мыңға жуық мемлекеттік қызметкер бар дедік. Қанша кадр тапшылығы бар? Осыны айтыңызшы, қысқаша ғана. Біріншіден жаңа коррупция мәселесін көтеріп жатсыз ғой. Енді мемлекеттік қызметшілердің барлығы сондай деп айтуға болмайды. Ақша алады, өз мүддесін ойлап жүреді. Әлбетте, көпке топырақ шашпаймыз. Қазақта айтады ғой, бір құмалақ бір қармай шіртеді дейді. Мемлекеттік қызметшілердің санынан осы жаңа коррупция фактілері бойынша сотталған азаматтардың санын алсақ, 0,13% жобалап айтқанда құрайды. Енді ондай фактілер бар. Бірақ барлық мемлекеттік қызметшілерге осындай жала жауып, барлығы парақорлар деп айтуға болмайды. Екіншіден, мемлекетімізде, өзіңіз білесіз, соңғы жылдарында
коррупция туралы заңға, мемлекеттік қызмет туралы заңға, әдеп кодексіне көптеген өзгерістер енгізіліп жатыр. Енді әдеп кодексіне келетін болсақ, өткен жылы, оның алдындағы жылмен салыстырғанда, яғни 22 жылды 21 жылмен салыстырғанда, әдеп кодексін бұзу фактілері шамамен 30%-ға азайған. Яғни осы тұрғыда осы бағытта жұмыс істелініп жатыр. Енді жаңа екінші сұрағыңыз қайталап кетсеңіз. Тапшылық қаншадан тапшы деген? Мысалға қараңыз, Түркістан облысында мемлекет саласында, осы мемлекеттік қызмет саласында 197 лауазымды орын бос тұр екен. Қазақстан бойынша айтып кетсем, жалпы мемлекеттік қызметшілердің штат бойынша саны 89 мыңдай. Факт, жаңа сіз айтып кеткендей 84 мыңдай. Яғни 5 мыңдай адам мемлекеттік қызметте жетіспей жатыр. Енді бұл көбінесе сол ауылдық, аудандық деңгейде. Соған біз осы норманы жаңа кіргіздік, яғни түлектер бірден мемлекеттік қызметке кіре алатындай. Осы бағытта тағы бірқатар ойларымыз бар. Оны қазір талқыланып жатқан заң жобасында қарастырып жатырмыз. Енді заң қабылданғасын, ол белгілі болады. Енді алдын ала оны айтуға дұрыс болмайтын шығар. Бірақ осы бағытта біз агенттік жұмыс істеп жатырмыз. Енді тағы бір негізгі мәселеге тоқталып өтсек, қымбатты спикерлер, сіздер де өз ой пікірлеріңізді білдіріңіздер. Мысалға, мемлекеттік грантпен оқу оқып бітірген азаматтар ғана осы жаңағы конкурссыз қабылданады, іріктеу конкурссыз қабылданады, жаңағы мемлекеттік қызметке. Неге деген сұрақ туады? Өйткені біреу енді кінәлі емес қой мемлекеттік грантқа түсе алмай қалған үшін. Ақылы түрде оқыды делік, ақылы түрде ол үлгілі студент болды делік, ақылы түрде ол әке-шешесі жиған терген салып оқыды, 4 жыл, 5 жыл, 7 жыл оқыды мысалы. Оны басқа жағынан да қарауға болады. Мемлекет есебінен ол оқыды. Енді қайтарым болу керек. Енді кезінде, Совет үкіметінің кезінде міндетті түрде жоғары оқу орнын бітіргеннен кейін міндетті түрде өзі 3 жылға жіберген жерге барып жұмыс істеу міндетті болады. Қазіргі кезде әрине ондай нәрсе жоқ. Мен ойлаймын, осы мемлекеттік грант есебінен оқыған азаматтар өзінен, олар жеңіп алды, бірақ ол мемлекеттің ақшасы, бюджеттің қаражаты. Сол бюджеттің қаражаты халық тарапынан берілген ақша болғаннан кейін бұның қайтарымы да болу керек. Әрине, басқа салада жұмыс істеймін десе де болады. Басқа экономикалық салаларды көтерем деп жатса да ондай ешқандай шектеу жоқ. Бірақ жаңағы ақылы негізде оқыған адамдар, мысалы, мен неге ондай үздік бітіріп, өз қаражатымен, өз біліммен жаңа грантқа оқыған адамға қарағанда да одан озық бітірген адам болса, ол жаңағыны бәсеке түрде оған түсе алады. Конкурстық негізде түсіп, жаңағы әкімнің қарауына мен мынадан әлдеқайда жоғарымын. Мен мынаны істей аламын, мынаны білем деп көрсетіп жатса, енді жаңа Азамат мырза айтып кетті, бұл енді жауапкершілік. Әкімнің, немесе сол қабылданатын адамның жауапкершілігі қайсын таңдайды. Егер өзінің таңдаған рөлі, таңдаған адамы дұрыс болып жатса, оның жұмысы өрге басады. Егер олай оқыс басып жатса, әрине одан ешқандай нәтиже болмайды. Мемлекет гранты бөлінген кезде де бұның ішінде ауылдан келген азаматтарға арнайы квота бар ғой. Сол себептен біз ойлаймыз, бүгінгі таңда осы заң өзгеріс енгізген кезде, осы мәселе есептелді. Себебі ең тапшы бүгінгі таңда мемлекет қызметші саласы бойынша айтатын болсақ, бұл ауылдық деңгейді. Екінші аудандық. Ары қарай енді білесіздер. Орталық болғаннан, облыстың орталық болған, ол жерде кішкене жеңілдеу. Сол себептен мен осы жерде жаңа айтып отқан бекер айтқан жоқпын. Заман күннен күн өзгеріп келе жатыр, Құдайға шүкір. Сол себептен өзгеріс болған кезде мүмкін шаруа қожалықтар бар, жауапкершілігі серіктестер бар. Сол адамды жіберген, жас түлекті барып, соны оқып қайтып келген. Сол азаматтарда еліне жеріне қайтып келіп жұмыс атқаратын болса, бұл да бір тетігі болады деп біз есептейміз. Сол себептен осы заңды қабылдаған кезде, біз осы жақында ғана қабылдадық Сенат қабырғасында. Бұл мәселе біраз
осы халықты мазалайтын сұрақтар болды мемлекеттік қызметшілердің. Жаңа айтып отырған әлеуметтік пакет өте дұрыс айтты мен әріптесім. Бірақ бұның ішінде ротацияға келген азаматтарды пәтереламай қалдық. Сол үшін тамыз айында Сенат қабырғасында арнайы республика бюджеттен 272 миллион қаржы бөлінді. 23-25 жылдарға ротацияға тұрғын үй мәселе шешу үшін. Және жергілікті бюджеттен бұған қаралған 42 миллион ақша бөлініп болды. Сол себепті 305 миллион теңге бүгінгі таңда осы ротацияға байланысты шешім тауып отыр. Екінші мәселе осы мемлекеттік қызмет істері агенттігі біз ризашылығын білдіреміз. Сол жерде мынау ротацияға байланысты бір бөлек, жаңа контрактпен алатыны бір бөлек, осы жаңа айтқаннан өзі мемлекеттік гранттар бойынша бір бөлек. Негізгі осы механизмнің бәрі, осы механизмді мемлекет қызметке орналасуға өзінің қол жетімділігін береді біз есептейміз. Рахмет. Бізде үзілістің уақыты келген екен, Ләззат ханым. Рұқсат етсеңіз, содан кейін жалғастырсақ, мына заңнаманың тағы бір тармағы бар. 290 бойы тиімсіз деп бағаланған қызметшілердің лауазымы төмендетіледі. Ал төменгі бос лауазым болмай қалған жағдайда қызметтен босатылады деген сияқты. Олардың қызметін кімдер бағалайды? Тиімсіз болған халық па, жоқ әлде сол жердегі басшылық па? Үзілістен кейін талқылаймыз. Айтып жатырмыз, мемлекеттік қызметке орналасудың жолы, оның проблемасы деген сияқты. Енді заңнамадағы үлкен өзгерістердің бірі, мінекей 290 бойы тиімсіз деп бағаланған қызметшілердің лауазымы төмендетіледі, немесе лауазым болмай қалған жағдайда қызметтен босатылады деген мәселе. Бұл енді жаңа Ерболат мырза, Азамат мырза өзіңіз айттыңыз, 2 жыл бұрын мысалға бағаланатын деп, бұл жерде кім бағалайды? Және осы тармақ ертең жаңадан келген жас қызметкердің басына қара бұлт үймелетудің жолына айналып кетпей ма, немесе бір соны басқарудың құралы болып кетпей ма деген қауіп бар. Мен айтып кетсем бұл мәселе жайлы. Жақында осы норманы іске асыруға біз тиісті үлгілік методиканы қабылдадық. Сол методикада, қарапайым тілмен айтсақ, әр мемлекеттік қызметшіні өзінің басшысы бағалайды. Яғни оған белгілі бір KPI-лар мен индикаторлар қояды, 3-тен 5-ке дейін. Сол индикаторларға мемлекет қызметші жету керек. Екінші жағынан 360 градус жүйесін енгізіп жатырмыз. Яғни мемлекеттік қызметшіні басшысы, қасындағы әріптесі болса төмендегі қызметкері, төртінші жағынан егер ол мемлекет қызмет көрсететін болса, онда сол мемлекет қызметі тұтынушы бағалайды. Осындай екінші жағынан, яғни халық, яғни бұл екі фактордан тұратын бағалау жүйесі болады. Содан кейін мына жерде енді президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясының жоғары үлгерімін көрсеткен түлектері оқуды бітіргеннен кейін 1 жыл ішінде елорданы қоспаған кезде жергілікті органдарға жекелеген лауазымдарға конкурстық іріктеусіз тағайындалады дейді. Конкурстық іріктеусіз дегенде мемлекеттік басқару академиясын бітіріп шыққан, яғни тәмамдаған түлектер лауазымды қызметтерді, лауазымды қызметтер деп тұр ол жерде, тәмамдай салып лауазымды қызметтерді атқара ала ма? Бәлкім тәжірибе керек шығар. Біріншіден анықтап алатын жайт, академияда магистратура мен докторантура бағдарламаларда міндетті түрде тек мемлекеттік қызметшілер ғана. 5 жыл тәжірибесі бар. Міндетті түрде 2 жылдан жоғары мемлекет қызметте жұмыс тәжірибесі бар адамдар ғана бізде оқиды. Ал енді оны бізде қазіргі кезде академияда оқып жүрген мемлекет қызметшілердің орташа еңбек өтілі 9 жыл. Орта жасы 34 жас. Қанша адам оқып жатыр қазір? Олардың барлығы сол басшылық қызмет үшін оқылып тұра ма? Қалай? Енді бізде басшылық қызметке даярлаймыз. Өйткені бізде әр санаттан келетін адамдар бар. Сарапшылар да бар, бөлім басшылары да бар, департамент басшылары да, директорлары бар. Жалпы біздің мақсатымыз оларды келген деңгейден жоғары деңгейге дайындау. Егер олар мемлекеттік орган біздің академияны үздік бітіріп жатса, олар жаңағы Астанадан бөлек жергілікті мемлекеттік органдарға конкурссыз жұмысқа тұра алады деген норма біздің түлектеріміз үлкен қолдау және сенім екінші жағынан және жауапкершілік, үлкен жауапкершілік. Егер жергілікті мемлекеттік орган басшылары біздің түлектерімізді конкурссыз тағайындап жатса, тағайындалып болғаннан кейін олар өз ісін тиімді жұмыс жасап жатса,
халыққа қызмет жоғары деңгейде көрсетіп жатса, әрине біз онымен мақтанамыз. Егер керісінше болып жатса, әрине ол бізге үлкен сынақ болады. Осы жұмысқа тағайындау процесі қалай жүргізіледі? Академия өзі ұсына ма, жоқ әлде ол өзі іздеп тауып алу керек па? Бұл академия ұсынбайды. Әр мемлекеттік қызметші өз құзыреттілігінде. Бұл норманы қолдану немесе қолданбау. Мемлекеттік қызмет заңы бойынша біздің академияны бітірген түлек міндетті түрде мемлекеттік қызметте 3 жыл жұмыс істеу керек. Мінекей, бағанадан бері кадр тапшылығын айтып жатырмыз ғой. Осы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрағасы Дархан Жазықбаевтың былай деген сөзі бар. Өңірдегі жастарға әлеуметтік лифтті қамтамасыз ету үшін республиканың барлық аймақтарында өңірлік жастар кадр резервтерін құру жоспарлап отыр дейді. Өңірлік бізде мемлекеттік жастар кадр резерві бар. Енді бұдан бөлек өңірлік жастар резерві құрылмақ. Біз бағанадан бері айтып жатырмыз, кадр жетіспей жатыр деп. Өз кадр жетіспей жатса, резервті қайдан құрмақшысыздар? Парадокс емес па? Жалпы мемлекеттік аппаратты кәсібилендіру жолында таланттарды тарту, білікті мамандарды тарту, бизнесте жүрген мамандарды тарту, квазимемлекеттік секторда жұмыс істейтін мамандарды іздеу тарту, бұл басты міндет болып отыр. Сондықтан оны қалай тартамыз? Әрине осындай конкурс арқылы. Резерв құрып қоясыздар. Президенті жастар кадр резерві осы бұйырса осы жылы 3-ші рет жинақталатын болады. Ал аймақтарда бірінші рет аймақтық резервтер пайда болады деп отыр. Жалпы бұл резервтерді жаңа жасау жай бәленбай адамды іріктеу ғана емес, сала-сала бойынша. Қандай салаға қандай маман қажет, сол бойынша іздеп таңдау. Президент жастар кадрлық резервіне қатысты айтайын дегенім, мына біздің эфирімізге осы резерв арқылы өткен, департамент басқарып отырған, комитет басқарып отырған азаматтарда қаншамасы келді. Шынымен де нағыз сөзге шешен, іске мығым, білімді азаматтар. Осы қазір қандай эффект беріп жатыр, осын кеңінен талқылап тоқталып өтсеңіз? Енді осы студияда мана 2 резервші, осы президенттік жастар кадр резервінің түлегі, резервшілер. Енді Азамат мырза енді сан жағын толық айтар. Қазіргі кезде саяси лауазымда А корпусында жүрген, министр болып жүрген азаматтарымыз резервшілер бар, жетерлік. Мен ойлаймын, жалпы бұл әлеуметтік жастарға лифт екені анық болып отыр қазір. Қуанышұлы айтып кеткендей, мемлекеттік қызметте қазіргі таңда 262 резервші жұмыс істеп жатыр. 350 адамның ішінен. Ол 262 адамның қазіргі кезде 26-сы... Резервтің жартысы жұмысқа кіріп қызмет етіп жүр ғой? Жартысынан көбі. 26-сы саяси мемлекеттік қызметшілер қызмет лауазымында жұмыстарын атқарып жатыр. Оның ішінде 3 министр бар. Және 9-ы А корпусының мемлекеттік қызметшілері. Яғни өзінің бір нәтижесін резерв көрсетіп жатыр. Бұл азаматтар, саяси корпуса деңгейіне жеткен азаматтар, бірден осындай жоғары лауазымға тағайындалған жоқ. Резервтің ішінде жұмысқа тұрып, өзінің нәтижелігін көрсетіп, біртіндеп өсіп келе жатқан азаматтар. Нұрлыбек мырза қаншама жыл мемлекеттік қызметте істеді, әкімшілікте істеді. Қазіргі кезде комитетте жұмыс істеп жатыр. Мен де осы академияда істедім, агенттікте істедім. Қазіргі кезде төраға орынбасары лауазымына дейін жеттім. Осындай мысалдар резервте көп. Енді өңірде осы мен шынын айтып кететін болсақ, резервшілердің көбісі орталықта жұмыс істеп жатыр және орталықта жұмыс іздейді. Астанада болсын, немесе үлкен қалаларда болсын, Алматыда. Енді өңірде, өзіңізді айтып кеткендей... Жоқ, сол өңірдегі аудан ауылдағы резерв қалай жасақталады? Мәселен, қарапайым адам, сол ауылдың белсендісі делік, сол резервке кіргісі келсе, оған қандай талаптар қойылады? Талаптар, енді біздің пайымдауымызша талаптар осыған ұқсас болады. Яғни 35 жас, бірақ жұмыс өтіліне 5 жыл емес, одан сәл ауыздау қоятын шығармыз, және жоғары білімі болу керек.
іріктеу барысында қазір өзіміз ішімізде талқылап жұмыс жатырмыз. өтілі болған кезде жаңа Ерлан мырза айтты ғой, бір белгілі бір кәсіпкер делік, мысалға сол ауылдың Жоқ, белсендісі енді делік. Сол қайда жұмыс жұмыс өтілі істейді? дегеніміз енді міндетті түрде мемлекеттік қызмет емес қой. Квази сектор болсын, жеке өзінің бизнесі болсын, немесе басқа бір ұйымда жұмыс істесін, сол жалпы жұмыс өтілі. Тек қана мемлекеттік қызметке қатысты емес. Кешірім өтінемін, мынау бірден үшке дейін ұсыным хаттары болу керек деген бұл бұндай талап жоқ. Бұндай қазір талап жоқ. Қазір ондай талап жоқ. Бұл бірінші Яғни оны алып тастауымыз 19 жылы болды. 19 жылы болды. 21 жылы бұл талап алып тасталынды. 23 Ерлан мырза, онда сіздер сайттарыңыздағы жаңалықтарды жаңартсаңыздаршы. Біз сіздердің сайттарыңыздан алдық осыны. Ол 19 жылдың ақпараты. 19-дан бері жаңармаған болып тұр ғой сіздердің сайттарыңыз. Оны қате айтасыздар. Иә, сіздер бәлкім резервтің сайтына кіріп алған. Резервтің сайтынан алдық. Қайдан алдық бұны? Бір нәрсені ескеру керек та. Жалпы мынау Ерлан Қуанышұлы айтқандай мультипликативті эффект енді болады. Қазір енді жаппай резервшілердің барлығы жұмысқа кіріп жатыр. Енді ауыл аймақта, елді өңірлерде арнайы өзінің резерві болады. Бұның барлығы жалпы квази сектордан, жеке кәсіптен жүрген азаматтарды мынау президенттің тапсырмасымен жасалынып жатқан реформалардың алғашқы пакеттері ғой бұл мемлекеттік басқару жүйесіндегі. Сол алғашқы басқару жүйесіндегі алғашқы реформалардың бүгін жаңа алғашқы бісмілласын былайша айтқан кезде талқылап отырмыз. Және сол негізінен сол квази сектордан, жеке кәсіптен мемлекеттік қызметке келу және мемлекеттік қызметтен қалаған уақытында кетуді мейлінше оңтайландыру, мейлінше жүйелендіру мәселесі осы заңдық нормалармен бекітіліп отыр. Сондықтан мен ойлаймын, елді мекендердегі жаңа сіз айтып отқан шаруа қожалықтарында ауылдың белсенділері барлығы сол өзінің еліне, ауылына, көршілеріне адал қызмет ететін болса, сол мемлекеттік қызметке оларды мүмкіндігінше оңай келуіне жағдай жасау. Мемлекеттік басқаруға араласқыларыңыз келсе, қымбатты көрермен, бағанадан бері айтып жатырмыз, кадрлық резерв аудан, ауылдарда кадрлық резерв жасалады. Одан кейін осы резервке кіру арқылы сіз болашақта мемлекеттік қызметке орналасу жолын да оңтайландыра аласыз. Айтпақшы, мына ақпарат кешірім сұраймын Ерлан мырза, кадрлық резервтің сайтынан алынған екен, әріптестеріміз айтып жүр. Олар жаңармаған болып тұр ғой енді. Мен мынандай айта қойыңыз. 2019 жылы бөлек сайт болды, 21 жылы бөлек сайт жасалды. Бірден үшке дейін ұсыным хаттар деген, яғни ондай мәселе проблема жоқ. Кадр резервіне келген кезде қанша болғанмен әр аймақтың өз ерекшелігін ескерсек біз тілейміз. Бір. Екіншіден, қанша болған жаңағы өзі Маңғыстау облысы қарап қалдыңыз. Денсаулық саласы бір бөлек, энергетика саласы бір бөлек, ауыл шаруашылық саласына бір бөлек. Осы көбірек осыған талдау жұмыстар жүргізіп, іріктеу жұмыстар жасаған кезде осы мамандықтар ескерсе, себебі көбісі де осы жерде қателіктер бар, заңгерлер, экономистер, финансистер. Сол себептен әр аймақтың өзі ерекше болғаннан кейін осы сәтті пайдаланып отырып, біздің академиямызда мемлекеттік кірістер істер агенттігі де осыған назар аударатып есептейміз. Күніңізге алмай, біз осы резервті жасақтауға осындай, жаңа сіз айтқандай ойға келдік. Бұл резервтің басты айырмашылығы салалық бағыттар болады. Яғни қазір кезде біз мемлекеттік органдармен бірге талдап, қажетті салаға қанша маман керектігін анықтап, осы тұрғыда резервті өткіземіз. Және өңірлік резервті осы жергілікті мемлекеттік органдармен бірге пысықталып, солардың қажеттілігіне, сұранысына қарай бағытталған болады. Негізінен бізде мемлекеттік қызметке іріктеудің жаңа жүйесі қалыптасып жатыр. Осы бағытта 5 мемлекеттік орган қазір пилоттық жоба негізінде онлайн жұмыс істеуде. Оларды шығарып қойыңыздаршы. Мемлекеттік қызмет істері агенттігі, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі, сауда және интеграция министрлігі, Ақмола облысы әкімдігі, Шымкент қаласының әкімдігінде пилоттық жоба жүріп жатыр, осы іріктеуге қатысты. Осының жаңа форматтың 1 наурыздан басталады. Осы форматын түсіндіріп берсеңіз, бұл қандай жоба, қалай іріктеледі деген секілді. Сосын қосымшасы туралы айтып қойсаңыз. Бұл жоба наурызда іске қосылады. Оның басты айырмашылығы іріктеу толығымен автоматтандырылған қызмет жүйесінде өтеді. Яғни мемлекеттік қызметке үміт білдірген азамат, қатысам деген азамат, сол қызмет жүйесінің сыртқы порталында тіркеліп, өзінің құжаттарын тапсырып, қазіргі кезде қызмет жүйесі бүкіл жүйелермен
интеграциясы өткізілді. Яғни өзінің иінін көрсеткен жағдайда, ЭЦП-мен қолын қойған жағдайда қажетті ақпарат бүкіл жүйелерден өзі тартылады. Цифрланып жатыр ғой. Иә, цифрландыру үрдісіне сай. Сөйтіп, екінші айырмашылығы осы іріктеу кезеңінде бүкіл балдар жинақталып, соңғы шешімді жүйе өзі қабылдайды. Яғни қазіргі кезде конкурстық комиссия соңғы шешім. Яғни біреудің алдына бармайсыз. Иә. Қалтасына қол салмайсыз. Иә, қазіргі кезде өзіңіз білесіз, конкурстық комиссия өзі шешім шығарады. Енді мысал келтірсек, 5 азаматтың ішінен осы Нұрлыбек сен өтесің дейді. Ал бұл субъективті пікір болуы мүмкін. Жаңа сіз айтып кеткен мысалда мүмкін біреудің танысы, сондай да фактілер бар енді. Ал бұл іріктеуде толығымен азамат әр кезеңде өзінің балдарын жинап, соңғы кезеңде бүкіл балдар жинақталып, бір шешімді жүйе шығарады. Яғни сен мысалы өзің жеке құзыреттерін бағалау кезеңде бір балды жинайсың, сұхбат кезінде басқа балды жинайсың. Енді сұхбатты өзгертіледі. Қазіргі кездегідей белгілі бір 5 сұрақ қойылмайды. Яғни 15 минут сұхбатқа беріледі. Сөйтіп сұхбат кезінде оның біліктілігі, құзыреттілігі, көзқарастары, мына заңды қалай пайдаланатыны, осы бүкіл фактілер анықталады. Рахмет. Қымбат спикерлер, енді бүгінгі хабарымызда барынша қамтыдық және жеткізе алдық деп ойлаймын. Студиямызға келіп ой пікір білдіргендеріңізге алғыс айтамыз. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев мемлекеттік қызметкерлер барынша ашық жұмыс жүргізіп, халыққа шынайы есеп беру керек дейді. Мемлекеттік қызмет дегеніміз жеке бастың бақ дәулетін арттыратын жер емес. Бұл туған халқының алдында айрықша жауапкершілік арқалау деген сөз деп пікір білдірген еді. Бұдан артық мемлекеттік қызметке келгісі келетін, кеткісі келетін азаматтарға айтар сөзіміз жоқ. Эфир тізгінін ұстаған Ерқанат Көпжасар. Көп жасайық, сау болыңыздар.